Саламатсыңдар ма оқушылар? Менің аты жөнім Нұртаева Сандуғаш Жолдасбекқызы. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы ақуыздар, ақуыз молекулаларының құрылымы. Оқу мақсаты: өмір үшін ақуыздардың рөлін сипаттау. Ақуыздың бірінші, екінші, үшінші реттік құрылымдарын ажырату. Ақуыздың әртүрлі құрылымдарының пішінін анықтайтын факторларды атау. Ақуыздар альфа-амин қышқылдарының пептидтік байланыспен CONH байланысқан қалдықтарынан тұратын үлкен молекулалы табиғи қосылыстар. Ақуыздар тірі организм жасушалары мен ұлпаларының құрамына кіреді және тіршіліктің негізін құрайды. Ақуыз гидролизі кезінде 20 амин қышқылы алынады. Нәруыздардан бөлінетін кейбір амин қышқылдары: глицин амин сірке қышқылы, аланин, цитеин, серин, глутамин, лизин, фенилаланин, тирозин. Ақуыз химиялық құрамы бойынша екіге бөлінеді: протеиндер және протеидтер. Протеиндер құрамы тек амин қышқылдарынан тұрады. Протеидтер құрамында амин қышқылдарымен қатар полисахаридтер, ортофосфор қышқылдарының қалдықтары кіреді. Ақуыз судағы ерігіштігі бойынша глобулалы және талшықты деп екіге бөлінеді. Глобулалы суда, қышқылда мен сілтілердің сулы ерітінділерінде ериді. Мысалы, альбумин. Талшықты суда ерімейді. Мысалы, кератин. Нәруыздің бірінші реттік құрылымы: пептидтік тізбектегі әр түрлі амин қышқылдары қалдықтарының бір-бірімен кездесіп байланысу реті нәруыздың бірінші реттік құрылымы дейді. Нәруыздардың бірінші реттік құрылымы жүйелік номенклатураға қолданылуы мүмкін. Нәруыздың екінші реттік құрылымы: нәруыз молекулалары полипептидтік тізбектердің кеңістіктегі оралма тәрізді болып келетін пішінін нәруыздың екінші реттік құрылымы дейді. Мұнда оралманың көрші оралмадағы NH және CO топтарының арасында түзілген сутектік байланыстар түзіледі. Нәруыздың екінші реттік құрылымының теориясын тұжырымдаған Карл Лайнус Полинг, Нобель сыйлығының лауреаты. Нәруыздың үшінші реттік құрылымы: полипептидтік байланыс оралмаға айналғанда ондағы радикалдар сыртта қалады. Сол радикалдардан нәруыз молекуласының үшінші реттік құрылымы түзіледі. Нәруыздың төртінші реттік құрылымы: нәруыздың төртінші реттік құрылымы бірнеше шумақталған оралымнан тұрады, яғни бірнеше нәруыз молекулаларының қосындысы. Сабақты бекіту: ақуыз амин қышқылдары қалдығынан құралған табиғи жоғары молекулалы қосылыстар. Зерттеулер арқылы ақуыз молекуласының бірінші, екінші, үшінші, төртінші реттік құрылымдары анықталған. Тапсырма: суретті зерделейік. Ақуыздың бірінші, екінші, үшінші реттік құрылымдарын анықтаңдар. Белгісіз X, Y, Z, W ақуыздың бірінші реттік, екінші, үшінші реттік құрылымдары бойынша көрсетіңдер. Жауаптарыңды экрандағы жауаппен сәйкестендіріңдер. Тапсырма: қандай тұжырым ақуыздың үшінші реттік құрылымы үшін дұрыс болып табылады? Ақуыздың үшінші реттік құрылымы ақуыздың спиральдің кеңістікте одан әрі иіліп, бұралып орналасу тәсілі. Сутектік, гидрофобтық және иондық байланыстардың нәтижесінде пайда болады. Әр түрлі функционалдық топтың әрекеттесуінен дисульфидті көпіршелер, тұзды көпіршелер,
күрделі эфир көпіршелері түзіледі. Жауаптарыңды А, Б, С, Д жауаптарының қайсысына сәйкес келетіндігін анықтаңдар. Тапсырманы дұрыс орындады деген ойдамын. Сонымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Хош, сау болыңдар.